Падиша әнін үйренетін боламыз. Ең бірінші бізде бұл ашық қағыс. Ашық яғни екеуі де 3 қағыс ойнаймыз ашық. Төмен, жоғары, төмен. Келесі екінші саусақпен 8-8. Төмен, төмен, 7 жоғары. Келесі 8-10 жоғары, 8 төмен. Келесі 7 төмен, төмен, 5 жоғары, 7 төмен, 8 жоғары, және 7 төмен. Келесі 0 ашық, 2 жоғары, 3 төмен, 5-5 төмен, төмен, 7-5 жоғары, және келесі 3-5 төмен, төмен, 2 жоғары. Келесі бізде 0 ашық, 2 жоғары, 3 төмен, 5 жоғары, 7-5 төмен, төмен, жоғары. Келесі 5 төмен, 3 жоғары, 5 төмен, 5-7 жоғары, 3-5 төмен. Келесі 5-5 төмен, 3-5 жоғары, 2 төмен, жоғары 0, 2 төмен, 3 жоғары, 2 төмен, және 0. Осы екінші қатарда реприза белгісі тұр, яғни 2 рет қайталаймыз. Деп 2 рет осыны қайталаймыз. Және қалған куплеттеріне де осы қағыспен осы тура тартысын ойнаймыз, бірақ сөздері басқаша болып ойнай береміз.